Ойбай, ема. Хей, бәріңізге достар, сіздермен бірге мен Нұрко, қайсыңдар достар. Короче, достар, я видео бастағанда проблемалар болып кетті. Короче, достар, бүгін мен деген өзім не істерімді білмей жүрмін. Еркене видеоны қоса салдым, иә, достар, короче. Короче, достар, сіздер видео салмастан бұрын лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, тез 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 30 подписчикке жеткізейік, иә, достар. Короче, достар, бүгін креатив бар, креатив барды не істерімді ойлап жүрмін. Ауылға деген бір не больница ма бірдеңе салу керек ауылға, е-мое. Бірақ бана ғана бана салып тастау керек еді. Мен деген креатив бітуге құттай қалған кезде, е-мое, бір істеді ғой. Менде де бір креатив бітейін жатқан кезде идея келіп, давай онда мен блоктарды алып алайын, андай магазин салатын блоктар. Короче, достар, бүгін біз магазин салатын боламыз қазір. Мә, достар, мен ё-моё, бана ғана не алайын деп жатқанмын, блоктар алайын деп жатқан, креатив бітті де қалды ғой, ё-моё, енді не істеймін? Да, Ернардың футболын қарап отырайыншы. Ернның футболын қара. Түсінбедім. Я не понял. Қайда қапсиды ол? Еш, шыны ма? Қапсиден шыққан емес? Қайсынан қойып кетіп жүрген? Алдында Нура пранк жасағанда қойып кеткен. Не, тұра берсінші. Мен емес қой, бәрібір қойған. Так, нара нара най. Нара най. Бір дым жоқ қой. Тойды маған қарайын десең де сол. Так, Нураның бөлмесін қарап шығу керек еді. Алдында пранк жасағанда әлі тұр екен ғой, мынау колонкалары, колонкалар, ағып кеткен колонкалар әлі тұр. Мына терезесін шаққан, оны әлі жасамаған. Мына терезесі, ПК-сы, 3 монитор, дым жоқ, қасқаның ПК-сы да жоқ қой. Жаман қатарым бар, компьютер. Хотя менде ПК бар ғой, алдым ғой кеше ғана. Айтпақшы, достар, активті көтеріп тастайық, бізде актив төмендеп жатыр. Мә, менің пистетім сынып қалыпты ғой, ежем. Так, маған камераны қарап жіберу керек. Камераны қарап жіберу керек. Так, отырайық. Так, камераны қарай жіберейік. Міне ПК осындай дерзкий, дерзкий, мышный, сочный, сочный. Хоп, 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 камераны қарап жіберу. Чё, дым болып жатқан жоқ, дым болып жатқан жоқ. Так, магазиннің камерасын қарау керек. Магазин солай топтаныш. Ауылға да камера қою керек еді. Планшетім қайда? Ауылдың камерасын қарап жіберейін планшетіммен. Негізі нормально, ауыл топтаныш екен. Ойбай, ойбай, вагон оңға кетпей. Хоп, секіреміз. Так, өйстіп өйстіп барасың, өйстіп өйстіп бұрыласың. Короче, мына ауылдың камерасы ғой. Ана жердегі алыстағы ғарыштағы спутникпен қарап жүресің, кайф. Так, бүйтіп мына жақтан грядкаға барасың, бүйтіп хаусқа барасың. Короче, сол достар, мында камераның бәрін қарап жүріп жүрмін ғой, в общем. Мә, мен не, а, спутник мына жерден. Мә, ютуб хаус қайда? А, мынау магазин екен ғой. Мына мен ютуб хаус деп ойлап тұрсам. Мына магазин екен. Мына ютуб хаус деп ойлап қойып жүрмін ғой. Так, тағы не бар? Сосын маған склад қарап көру керек. Склад. Жителдер қойып қойған ба екен бәрін, ана егін пегін. Сосын ана Алиэкспресстен заказ беру керек. Анау мынау. Так, жителдердің дубинкасы тұр екен. Топор тұр. Топор тұр. Шағып кеткен бе істеген? А, мынау қасында деген ғой. Так, мында ештеңе жоқ. А, міне соғып қойыпты ғой мында. Так, мында деген дубина топорларын соғып қойыпты. Егін пегін нормальный. Тұра берсін заттары. Мына почтаны қарап көру керек. Почтада ешкім ұрлап кеткен жоқ қой заттарын. Мына охрана қойып қояды ма жерге? Қайсысына қойып кетіп жүрген? А балдар бар да почтаға кіріп қуу керек. Шығайық бұдан да. Ойбай. Балалар бос қойып кеткен бе? Мә, мына кузницаға да бірдеңе істеу керек. Майы. Кузницаға шаң-шаң болып жатыр жерлер. Кузница бос қалды, бұрында осында мә сыйыспай отыратын едік қой. Үшеуміз. Приколдан жыртады мира. Барайық, кет, кет. Не істеу керек екен, барып қарап көрейік. Айтпақшы, егін жұмысын істеп тастау керек маған. Егін өсіп қалған ба екен? Егін өссе маған жинап алу керек. А, кеше ғана жителдер істеп тастапты оны. Бәсе, неге таптазды? Мына жер таптап кете береді, немене берді? Менің мотыгам да сынып қалды ғой. Ор, мында. Пшеница өсіп қалыпты. Жинайық. Жинайық. Мынаны да алайық. О, анда деген свекла өсіп қалыпты. Бәрін алып алайық, короче. Айтпақшы, маған жұмысқа бару керек қой, майы. Иә, маған жұмысқа бару керек қазір. Формам да алдында жыртылып қалды ғой. Айтпақшы, достар, алдында мен біздің ауылға разбойниктер шабуыл жасады, сонда мен видео қосып үлгере алмай қалдым, сонда жыртылып қалып жүр екен бұлар. Мен формам төбелескенде жыртылып қалды ғой. Барып складқа барып салып қояйын мына заттарды. Хоп. Мына склад мынау ғой да сандық. Бір ана жерден тиіп алып жүре берейінші. Қояйық. Пшеницаны мында салып қояйық. Тек дәнді мында салып қояйық. Ойбай. Мында салып қояйық. Всё. Бір ана жерден тиіп алайын. Өйтіп нормально тұра берсін. Всё болды. Бір ана жерден тиіп алдым. Мә, маған да андай щит алу керек еді. Сосын аламын. Айтпақшы, мына үйді жауып тастау керек еді. Мына жерде алқаштар кіріп тағы арақ ішіп бытшын жарып. Мына үйді жауып тастау керек вообще. Мына заброшка ғой негізі. Бұрында кісілер тұрған, бірақ көшіп кетті. Алдында спецназ болып жұмысқа кіргенде осы үйде бандиттермен әрең алысып алысып талып қалған едім ғой. Так, полиция бөлімшесінің камерасын қарап жіберейік қазір. Мына бөлімшеге де ноутбук па бірдеңе қою керек еді. Так, так, тыныш, ана камераны қарап жіберейік, камерада. Камерада ешкім жоқ әзірше. Ойбай, ойбай, ойбай. Жынды ма? Точка возрождения қойып қоймасын, ә, түрмеден шығып жүрмейді. Кілтеп қояйық. Так, мына балаға жүріп қайтайық, короче, достар. Үйге барайын ба, бармай ба? Ана обсидианды көру керек еді маған. Ана обсидианды көру керек. Ой, қатып қалды ғой. Ё-моё, достар. Фу, қатып қалды ғой. Ана обсидианды барып сындырып қарайыншы мен. Мына кілтеп кетейік участковыйды. Текті мынаны жаптым ба мен? Жаптым. Алдында бос қалып, ойбай. Қатып қалды ғой тағы. Ойбай, достар, кешіріңіздер. Кешіріңіздер, кішкене проблема болып қала береді. Осы мен телефон қуып жүрмін. Ё-моё. Ана обсидианды ашып қарау керек. Мен де бүгін кіріп алып алдым, алмазный. Ойбай, планшетімді ұстап алғым былай кетті. Короче, мына жерді сындырайық, достар. Алмазный киркамызбен. Негізі алмазный киркамен тез сынады. О, уже сынды. О. О, не бар анда? Еш, жанды ма? Достар, кішкене афыкте тұрып қалдым мен. Ойбай. Сондықтан мынау не? Тоқта. Я не понял. Че? Опа. Какашкин, макарошкин. Е, жынды ма анау? Е, қайда динамит? Ал, мына жынды. Ал, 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 ал. Жынды ма, не мынау? Қайдағы динамиттер? Че за фигня анау? Ютуб хаусты жару. Қой, құрсын, қайда ютуб хаус жару? Ал, ал, ал мынаны. Қозып кетпесін тағы. Ал, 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 алып таста, алып таста. Алып таста, тық, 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 тық. Қайсысы мынаны істеп жүрген? Ана. Так, ана пранк істеп жүр ма? Е, пранк болса, мені алдандым, ей, болды. Қайсысы мынаны қойып жүрген? Әлде пранк емес пе? Қазір тұршы. Мынаны қарап жіберейінші, сервер. Жоқ, мен өзім. Ал, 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 мынаны, жынды. Ал, алып таста, алып таста, бол, бол, бол. Мына динамиттерді бәрін ал. Бәрін алып таста. Алып таста, алып таста, алып таста. Кет, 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 кет. Мына динамиттер қайсысы қойып жүрген мынаны? Ё-моё. Ей, ей, алып таста, алып таста. Алып таста, алып таста, керек емес, керек емес, керек емес. Короче, достар, мен анда барып заява жазамын. Сенімен болған мен, Нұрко. Арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Ой, болсайшы, тупой. Қат, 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 қат. Короче, достар, сау болыңыз.